Менің ойымша осы мамырдың бірі күнін, яғни Қазақстан халқының бірлігі күнін саясаттандырудың қажеті жоқ. Өйткені енді қалыптастырылған нәрсе ғой. Біз 30-дан астам жыл, жалпы 130-дан астам ұлт өкілі, иә, тату-тәтті өмір сүріп жатырмыз ғой. Енді бір жанұяда, бір жұдырықта, иә, жұмылып, менің ойымша бүгінгі күнін біз этносқа бөлінбей, бір-бірімізді партияға бөлмей, бір-бірімізді құттықтап, иә, бір отбасы болып, бір отбасы болып, иә, дұрыс. Енді дұрыс қой. Бір партияға бірігіңіздер. Мәжіліс туралы айтып отыр ғой. Алты партия қосылды, бір-біріне қосылды, иә. Сол себептен соны айтып отырмын, да. Менің ойымша басқа бір жаңа бір дәрежеге, деңгейге шығуымыз керек. Ол дұрыс. Бірақ та мереке болғасын, әрине мерекелік іс-шара болуға тиісті. Бір-біріміздің дәстүрімізді көрсетуіміз керек, иә. Бір-бірімізге келіп, құшақтасып, бір-бірімізді құттықтап айтуымыз керек. Онсыз болмайды, өйткені бәріміздің басын қосатын ол дәстүр, ол мереке, ол тұрмыс, иә. Сол себептен менің ойымша өз басым үшін, өзімнің отбасым үшін үлкен мереке, салтанат түгін.